Сәлем, достар! Қазақта мейірімділік жүректен деген тамаша сөз бар. Ол рас екен. Әрбір ойымыз, ісіміз бірінші кезекте мына бір жерден басталады. Естеріңізде бар болса, Найза ММА Инстаграм парақшасында сіздердің ойыңызша қайсы жауынгер мейірімді деген тақырыпқа сауал жүргізген болатынмын. Бүгін сіздердің жауаптарыңызға сүйеніп, біз Найза Лигасының 10 ең мейірімді жауынгерін сөз етеміз. Шынымды айтайын, сіздер жазған жауынгерлердің басым көпшілігі жайлы, әсіресе қайырымдылыққа қатысты қосымша ақпаратты табу аздап қиынға соқты. Жақсылық қылсаң жасыр, жақсылық көрсең асыр демекші, файтерлеріміз қайырымды істерін жасырса, біз болсақ жауынгерлерді басқа қырынан ашып, жақсылықтарын асырмақпыз. Сіздердің көмектеріңізбен әрине. Ондай болса, кеттік. Әдеттегідей 10-шы орыннан бастаймыз. Рейтингімізді еркін күш командасының жауынгері Дастан Амангелді ашады. Байқағаным спортшылар өз танымалдығын оңынан пайдалануға тырысады. Мұқтаж жандарға қолдан келгенше көмектерін аямайды. Дастан солардың қатарында. Дастан Мырза басқа командаластары сияқты кейбір қайырымдылық қорлармен бірлесіп, қаражат жағынан болсын, я басқа жағынан болсын, игі істерді жасайды екен. Чемпионның мінезін алсақ, әрдайым жүзі жылы, өнегелі адам. 9-шы орын. Имран Тайсултанов. Жауынгерлер туралы ақпаратты жинайтын кезде көбіне әлеуметтік желідегі парақшаларын сараптаймын. Имранның инста парақшасына кіргенде бар сторисі әлемдегі болып жатқан хал ахуалға байланысты. Шынымды айтсам, түйілген қабақпен суық жүз ыстық жүрекпен қалай ұштасатын әлімге дейін білмеймін. Имранжан, сіздің жүрегіңіз онсызда сезімтал. Түрлі контентті қараудан абайлаңыз. Қанша жерден мейірімділік танытып қол ұшын созамыз десек те, біреудің басына түскен сынақтың алдында кейде бізде әлсізбіз. 8-ші орын. Еркін күш командасының жауынгері Бағдат Жұбаныш. Жауынгер қолдан келгенше қайырымдылыққа уақытында қаражатында бөлуге тырысады. Онымен қоса, жақында өткен Найза 27 турнирінде командаласы Жако Жұмағұлов аяғын сындырып, қиналып тұрған кезде Бағдат сол ауыртпалықты бөлгісі келгендей болды. Жүрегі ауырғаны сонша көз жасын бір сығып алды. Сезімтал екенсің ғой, Багажан? 7-ші орын. Хашимов Акида. Бұл момын жауынгері бізді таң қалдырудан жалықпайды. Өздеріңіз білетіндей Акимжан Дартим командасының мүшесі. Тек көз жаттықпай балаларды да жекпе-жекке үйрететін көрінеді. Үйреткенде қалай, бар жанын саладау деймін. Үйткені балақайлар ағайын қатты жақсы көреді. Бірақ жүрегімізді елжірететіні ол емес. Акида керемет романтик екен. Соңғы жеңісінен кейін тап 8 бұрышта тұрып, сүйікті қызына ерекше алғыс білдірді. Қыз балаға қол көтерудің орнына мәртебесін көтеруге шақырды. Өкінішке қарай бұндай қасиет сирек кездесетін болды. Керемет үлгі үшін рахмет, Акида. 6-шы орын. Жұман Жұмабеков. Бұл кісі рейтингімізге үнемі түседі. Таңдауларыңызды түсінемін. Әрине, бұл кісіні жақсы көрмеу, сыйламау мүмкін емес. Аузын ашса жүрегі көрінетін кісі. Қарапайымдылыққа жақын тұлғалардың бірі. Әріптесім Вика ханымның «Один на один без перчаток» бағдарламасында ағамыз өз өмір жолын баян еткенде қандай керемет кісі екен көрдім. Мансабындағы ең ауыр соққысы жайлы айтқанда жүрегім езілді. Бәлкім басқа біреу қарсыласымды қайтсем де сазайын тартқызамын деп ойлар. Арлан болса, бұндай соққыға тап болғаным не себеп? Біреудің ала жібін аттадым ба деп қанжылады. Меніңше, бұл адамгершіліктің айқын көрінісі. 5-ші орын. Нұрбек Қабдрахманов. Қазақстан аруының крашы қайырымды істерге барынша атсалысады. Еркін күштіктердің арасында Нұрбек Мырза мен үшін жұмбақ тұлға. Әрдайым сыйластық танытып, орынды сөйлеп, жалпы артық әңгімесі жоқ жауынгер. Басқа командаластары сияқты қайырымдылық қорлармен бірлесіп, мұқтаж жандарға қол ұшын беруден жалықпайды. Ісіңіз берекелі болсын және жасап жатқан жақсылығыңыз Алладан қайсын, Нұрбек Мырза. 4-ші орын. Төбет топ тим командасының жауынгері Жасұлан Акимжан. Алтындарым, қанша жерден трештокерлерге қызықсаңыз да жүректеріңіз қарапайым жандар деп соғадау деймін. Жасұлан дәл сондай тұлға. Бойындағы қарапайымдылық әкесінің берген тәрбиесі арқасында екен. Сәлемің түзу болсын. Барған жеріңе аға іні болып сыйласып жүр деп өсірген. Бәлкім Жасұланды мейірімді жауынгерлер тізіміне енгізген себептерің осыда. 3-ші орында ММА жауынгері және панкратион бойынша әлем чемпионы Мейірбек Төлегенов.
Найзаның бір турнирінде файтерымыз Руфина деген ханшайымның суретімен диагнозы бар плакатты алып шығып көрермендерді қол ұшын беруге шақырды. Бұл балақай бейтаныс біреу емес, жақын құрбысының қызы болып шыққан көрінеді. Қолдан келгенше емге қажетті соманы жинауға барынша аталысқан Мейірбек бүгінде Руфинаның отбасымен байланыста. Білуімше бүлдіршінің қазіргі жағдайы әлде қайда жақсарды. Сол үшін сіздерге де, Мейірбекке де Алла жар болсын деймін. Екінші орын. Фаниль Рафиков. Дартим командасының жауынгері сырт көзге қарағанда трэш-токер. Шын мәнінде өте қарапайым, мейірімді, жанашы жан. Командаластарымен бірге мұқтаж жандарға азық түлік апарып, арасында қаражатпен де бөлісетіні бар. Жалпы адамның жақсы қасиеті мен адамгершілігі күнделікті шағын істерден байқалады. Мейірімді адам ерекше энергетикасымен баурап алады. Жақсы адамның жақсылығын айт нұры тасын дейді. Фаниль, сіздің қандай керемет адам екеніңізді бәрі білуі тиіс деп ойлаймын. Бірінші орын. Әліби Идрис. Бұл кісі қайырымдылықтың амбассадоры. Былтыр Асаруме қайырымдылық аукционында найза чемпионы Әліби Идристің белбеуі 22 миллион теңгеге сатылды. Сатылымнан түскен ақша Асаруме қорына берілді. Бұл игі істің арқасында талай жанның өмірі жақсарып қалды. Әліби сияқты тұлғалардың барында мына қатыге сәлемде жақсылықтың барына сенесің. Сол үшін рахмет сізге, Әліби. Бүгінде айтылмаған талай мейірімді, қайырымды жандардың есімі аталмай қалды. Десе де, қымбатты жауынгерлер, адамгершілікке толы жүректеріңіздің барына шүкір. Жасап жатқан жақсылықтарыңыз Алладан ең есе қайтсын. Ал біз сіздерді барынша қолдап жүруге тырысамыз. Осымен тәмәм, сіздермен болған Алена, келесі жүздескенше.